Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында ресейлік екі азамат өзенге батып кетті. Олар Приозерск қаласындағы Ресей Федерациясының әскери бөліміне қызмет бабымен жіберілген. Том Қазақстан Мейкатон байқауы мәресіне жетті. Женімпаз Мәскеу қаласына оқуға жолдам алды. Қыс маусымында орын алатын төтенше жағдайларға қарағандылық құтқарушылар дайындықтарын пысықтады. 800-ден астам техника мен 2,5-нан астам қызметкер оқу жаттығуға қатысты. Қарағанды облысында ресейлік екі азамат өзенге батып кетті. Олар Приозерск қаласындағы Ресей Федерациясының әскери бөліміне қызмет бабымен жіберілген. Қос азаматтың бірінің өлі денесін Приозерск қаласының тұрғындары тапқан, ал екінші сарбазының мәйіті әлі іздестіріліп жатыр. Іздеу жұмыстарына 6 құтқарушы, Приозерск қаласының 5 тұрғыны мен ресейлік әскери бөлімнің 15 қызметкері жұмылдырылды. Алдын ала мәліметке сай, екі азамат балық аулауға шығып қайта оралмаған. Олар 1981 мен 85 жылы туылғандар. Түнде сағат 3:48-де жергілікті тұрғындар мен бір адамның денесі табылды. Қазір іздестіру құтқару жұмыстары жалғасуда. Келесі жылы елімізде жұмыспен қамтудың мемлекеттік орталықтары қызметін қайта құру жоспарланып отыр. Бұл жеке меншік сектор жұмыссыз азаматтардың кәсіптік бағдарлануына, олардың білім алуына және жұмысқа орналасуына ықпал тигізеді. Осыған орай облыс әкімдігінде жұмыспен қамту орталықтарының басшылары жаңа жағдайда жұмыс істеуге бағытталған оқу семинары өтті. Жұмыс немесе жұмысшыны табу енді дерек базасы арқылы қол жетімді. Бұл электрондық еңбек биржасын құрудың басты мақсаты. Аталмыш жоба мемлекеттік және жекеменшік жұмыспен қамту орталықтарын біріктіре отырып, азаматтармен жұмыс берушілердің өздері ұсынған бос орындар туралы ақпараттарды ұсынады. Особый акцент сделан на бизнесе, именно на работодателе, именно на... Қазіргі кезде ерекше көңіл бизнеспен жұмыс берушілерге бөлінеді. Жұмыспен қамту орталықтары HR қызметінің форматына өтуі керек. Қазіргі таңда электронды биржа аясында бүкіл Қазақстан аумағында сонымен қатар сынамалы жоба ретінде Астана, Шымкент және Павлодар қалаларында жаңа функция жүзеге асырылған. Кез келген адам жеке кабинетке кіріп, вакансия қалдырып, қалаған жұмыс ақысының мөлшерін белгілей алады. Жұмыспен қамту орталықтарының қызметкерлері болса, барлық арыздарды қарап шығып, қажетті кадрларды дайындайды. Ағымдағы кездесу еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенованың Қарағанды облысына жасаған сапарының тікелей нәтижесі екен атап өту керек. Министр мемлекеттік жалдау центін қайта құру туралы мәлімдеген болатын. Олар шаруашылық жүргізу құқығынан кәсіпорын нысанына ауысады. Енді ұйымдастырушы құқықтық нысан жергілікті атқарушы органдармен дербес анықталады. На самом деле центры занятости они. Негізінде жұмыспен қамту орталықтары қаржыландыру сметалары бойынша ғана бюджетті толықтырып отырады. Қосымша қаражат көзделмеген. Жаңа форматқа өтудегі басты мақсат жұмыспен қамту орталықтарының тиімділігін көтеру. Бұл эволюциялық дамудың бір сатысы. Өзгерістерде көрсетілгенде жұмыс іздестірудің баламалы нұсқалары бар. Халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы, яғни электрондық үкімет порталында, электрондық еңбек биржасында немесе ауылдық әкімдерге ұсынылған өтінім бойынша ақпарат алуға және жұмыссыз ретінде тіркелуге болады. Ал жұмыс берушілерден өз кезегінде бос орындар туралы сондай-ақ электронды платформалар арқылы сенімді әрі уақытылы ақпарат тарату талап етіледі. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнесмендердің құқықтық сауатын арттыруды көздейді. Палатаның кезекті жиыны облыстық сот ғимаратында жалғасты. Онда бизнесті сот жүзінде қорғау жобасы аясында республикалық семинар ұйымдастырылды. Ведомство басшылары да екі жақты бірлескен онлайн режимінде өткізілген шараға қатысты. Сот пен ұлттық палатаның өзара келісімінің нәтижесінде кәсіпкерлердің кәсібін өркендетуге жағдай жасалмақ. Ұлттық палатаның бастамасымен облыстық сот ғимаратында дөңгелек үстелдер мен семинарлар ұйымдастыру жоспарланған. Бұл шараларға кез келген қызығушылығы бар кәсіпкер қатысып, білімін жетілдіріп, өзге әріптестерімен тәжірибе алмасуға болады. В целом, практика, которая складывается в Карагандинской области. Жалпы айтқанда, Қарағанды облыстық кәсіпкерлердің жинақталған өзекті мәселелері осынау семинарлар барысында көпшіліктің талқысына салынады. Бұл мәселелер екі жақты қарастырылып, сол бойынша қажетті шешімдер шығарылады.
Облыстық соттың судьясы Александр Мухаметовтың пікірінше, кәсіпкерлердің құқықтық даулы мәселесі жиі көтеріледі. Сондықтан семинар арнайы белгіленген сұрақтарға арналады. Осынау семинар барысында көтерілген көптеген түйткілдер экономикалық сот және жалпы сот мәселелері бойынша талқыланды. Обсуждались вопросы судебной практики и применения корпоративных споров. Сот жүзіндегі корпоративтік сұрақтарды практикалық түрде талқыладық. Мұнда біз жиналған сұрақтардың 0,11% қарастырдық. Семинар барысында ұсынылған корпоративтік жалпы және арнайы экономикалық сот бойынша мәселелерді сарапқа салдық. Бизнесті сот жүзінде қорғау жобасы әлі де жалғасады. Келесі болатын семинарда өзге сұрақтар қарастырылады. Атап айтқанда салық, кедендік және медиация заңдары бойынша өткізілмек. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мүгедектігі бар жандар үшін сөйлейтін құрылғы баспалдаққа өзі көтеріле алатын мүгедектік арбасы. Мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін осы және басқа да бейімдегі заттарды Том Қазақстан мегатонның қатысушылары таныстырды. Осымен үшінші кезең Қарағандыда аяқталды, қазылар алқасына оны жоба ұсынылды. Жеңімпаз Мәскеу қаласына оқуға жолдама алды. Халықаралық мегатон Том жобасы биыл екінші рет өткізіліп отыр. Павлодар қаласындағы алғашқы маусымда экзоқанқа ойлап тапқан Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің жастары жеңімпаз атанған болатын. Бүгінде аталмыш оқу орнының студенттері өздерінің қолжетімді баспалдақ жобасын ұсынды. Жалпы мегатонның талап шарты бойынша өнертапқыштар әуелі мүмкіндігі шектеулі адаммен кездесіп, оның күнделікті өмірде қандай қиындықтармен кез болатынын зерттейді. Қажетті құрылғыны жасау оға мүгедек жандардың өздері де қатысып, оны сынақтан өткізеді. Солардың бірі 5 жасынан бастап мүгедек арбасына байланған Светлана Кокерова. Аталмыш зат көп пәтерлі үйлердің кіреберісінде, дүкендерде, оқу орындарында жалпыға ортақ баспалдақтарда түсіп көтерілу үшін пайдаланылады. Можно спокойно спускаться по лестнице. Енді онай болатын болды, себебі ешкімді күтпей-ақ өзім баспалдақпен мініп түсіп отыратын болдым. Мұндай жобаның іске асқанына қуаныштымын. Бұндай құрылғылар мүгедек жандарға керек нәрсе. Жобаға қатысушы Арислан Бектің айтуынша, мұндай құрылғының нарықтағы құны удай қымбат. Осы олқылықты ескеріп, кембағалы жандар үшін баспалдақта еркін қозғалып тұру арбасын ойлап тапқан. Құрылғыны 3 күн ішінде, яғни 72 сағатта құрастырып біткен. Ең бастысы бағасы қол жетімді. Шамамен 150 мың теңгеге сатылмақ. Өзіміз медицинский академияда оқыған соң, поликлиника больницаларында қазір көп жұмыс. Сабақтарымыз бәрі бәлінсі паркер болады. Сол кезде біз біраз инвалидтерді көреміз. Олар 2-3 этаждарға шыға алмайды. Сондықтан ол да бір кеше министр келген кезде, министрмен кездесу кезгенде, ол біздің осы жобаны, проектімізді өте мықты. Том Қазақстан бірегей жоба. Мегатонның мақсаты келешекте жаппай өндіріс прототипі бола алатын қол жетімді бағамен және дайындалуы оңай қажетті өнертабыстарды құру. Жарыстың ерекшелігі прототиптерді дайындау кезінде инженерлерге мүмкіндігі шектеулі адамдар көмектесетінде, себебі дәл осы жандарға құрылғылар қажет болады. Халықаралық әлеуметтік жобаны ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасындағы Тель-Авив университетінің достар қауымдастығы, Қарағанды облысының әкімдігі және Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің қолдауымен жүзеге асырылды. Бүгін Қарағанды қаласында 10 жоба таныстырылды. Бұл дегеніміз 10 мәселе өз шешімін тапты. Осындай жобалар АҚШ, Израиль, Бразилия, Канада, Австралия және Вьетнамда 2014 жылдан бастау алған. Шараның мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандардың өмірін жақсартып, олардың белсенді қимылдауы үшін медициналық құралдарды ойлап табу болып табылады. Ең алғаш маусым айында Павлодар қаласында өткен болатын, екінші рет Қарағандыда өтіп отыр. Осылайша Том жобасы әрі қарай жалғасын тауып, дамып, ел ішін араламақ. Том Қазақстан бұл мүмкіндігі шектеулі адамдар мен өнертапқыштарды біріктіретін халықаралық әлеуметтік жоба. Ал мегатон Том бұл 72 сағаттық марафон. Онда өнертапқыштар, инженерлер мен жаңалық табушылар мүмкіндігі шектеулі адамдармен бірлесіп, мүгедектердің қоғамда бейімделуіне жол ашатын жасалуы оңай бағасы қол жетімді дүниелер жасалады. Айта кету керек, үздік жоба авторлары Мәскеуде тағылымдамадан өтіп, әлеуметтік кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгереді. Айжырқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қыс маусымында орын алатын төтенше жағдайларға қарағандылық құтқарушылар дайындықтарын пысықтады. 800-ден астам техника мен 2,5 мыңнан аса қызметкер биылғы жылғы қысқа дайындалу мақсатында ауқымды көлемде өткен топтық оқу-жаттығуға қатысты. Себебі қақаған қыс пен боранда төтеншеліктердің жұмысы да қыза түседі. Құтқарушылар, медбикелер, электриктер дайындық барысында барынша күш салып өздерін көрсетуге тырысты. Себебі оқу-жаттығу барысындағы жағдайлар шынайы өмірде де қайталануы мүмкін. Ал айырмашылығы құтқарушыларға мұнда қателесе тағы бір мүмкіндік беріледі. Нағыз апатты сәттерде төтеншеліктердің қателесетін мүмкіндігі болмайды. Екі күн барысында Қарағанды облысында түрлі төтенше жағдайлар жайында хабарламалар түсіп, алдын алу шаралар жүргізілген болатын. Өткен жылғы қыс мезгілінде жалпы 800 адамды түрлі жағдайлардан төтеншеліктер құтқарған болатын. Оның ішінде балалар да бар. Апат айтып келмейді. Сол себепті де барша тұрғындар барынша сақтық шараларын естен шығармағаны абзал. Ағымдағы жылғы қыс мезгіліне 800 техника мен 2600 адам құтқару жұмыстарына сақадай сай. 8-ші қарашадан бастап облыс әкімінің тапсырмасы бойынша аймағымызда жоғары деңгейлі ескерту режимін хабарланған болатын. Арнайы техниканың басым бөлігі қауіпті деп танылған аймақтарға бағытталады. Сложно проходит движение именно. Шет аудандағы Ақсу айылдан Қарағандыға дейінгі аумақты қауіпті деп тануға болады. Себебі мұнда техниканың өзі қатынай алмай жататын аймақтар бар. Осы ауданға барынша назар қойып, арнайы техниканың басым бөлігін осында бағыттадық. Әрине, жыл сайын дайындықты пысықтап, алдын алу шараларын жүргіземіз. Оқу-жаттығу шаралары барысында апатты жағдайларда жасалатын іс-әрекет түрлері қарастырылды. Оның ішінде газ жарылу, су құбыры атылу, іздеу-құтқару операциялары болды. Сондай-ақ тас жолдарда орын алған жағдайларға қатысты дайындықтар пысықталды. Құтқарушыларға қыс мезгіліне дайындықты жақсарту мақсатында нақты ұсыныстар берілді. Аяжан Ералықызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал келесі бейнесюжет толығымен мобильді телефонның көмегімен түсіріліп өңделген материал. Астана қаласында мобильді журналистика тақырыбында тренинг өткен болатын. Шараны Правовой медиа-центр қоғамдық қоры Ұлыбритания елшілігінің қолдауымен ұйымдастырды. Жаңа технологиялардың тиімді тұстары немесе смартфонның басқа да мүмкіндіктері жайында білгіңіз келсе, назар аударыңыз. Бүгінде смартфон кез келген адамның қалтасынан табылса да, жаңа технологияның бар мүмкіндігін пайдаға асыратындар аз. Соңғы үлгідегі мобильді телефондар сапалы видео түсіріп қана қоймай, материалды өңдеп, бейне сюжет жасап шығаруға да мүмкіндік береді. Тренинг-тренерлер аймақтардан жиналған журналистерге мобильді құрылғылардың көмегімен сапалы фото, видео материалы жасаудың қыр-сырын үйретті. Аудио және видеомен жұмыс жасауға қажетті қосымшалармен таныстырды. Қарапайым қалта телефондарының мүмкіндіктерін арттыратын қосалқы құралдарды көрсетті. Дебора Келли, Ұлыбритания астанасынан келген тікелей эфирде жаңалық дайындаудың маманы. Дебора, алпауыт ақпарат құралдары соңғы 2 жылда мобильді журналистикаға дұрыс көзқарас танытып отырғандығын айтады. BBC, Al Jazeera, RTI ақпарат агенттіктері мобильді журналистермен жүйелі жұмысты жолға қойған. Мобильді журналистика өзінің жоғарғы деңгейіне жетті, себебі ұялы телефонда түсірілген видеоны өңдеуге мүмкіндік бар. Дегенмен бұл дәстүрлі журналистиканы шетке ығыстырады деген сөз емес, керісінше бірін-бірі толықтырады. Тренингке қатысушыларға смартфонмен түрлі тақырыптарда бейне сюжет дайындау тапсырмасы берілді. Төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Руслан Иманқұлов қысқы далалық оқу-жаттығу жиынында мобильді тілшілермен жұмыс жасау тәжірибесі болғандығын айтады. Осы мобильді журналистиканың көбінесе плюстары бар, себебі өте жеңіл мобильді және өзімен бірге әр кезде немесе журналист өзі, немесе оператордың керегі де жоқ шығар, бұл жағдайда алып кете алады. Тренингке қатысушылар 4 күн бойы теория мен практика жүзінде алған білімдерін тәжірибеде көрсету үшін жекелей дайындаған жұмыстарын қорғап, сертификат иеленді. Правовой медиа-центр қоғамдық қоры дәл осындай шараны Ақтөбе мен Алматы қалаларында да өткізуді жоспарлап отыр. Басты мақсат ғаламтордағы аудиторияның өсуіне орай аймақтық телеарналардың экономикалық тиімділігін арттыру, сапалы контент дайындауға жәрдемдесу болып табылады. Бүгінгі таңда Қарағанды тұрғындары үшін омыртқа аурулары өзекті мәселелердің бірі болып тұр. Бірақ бүгінгі күннің медицина жетістіктері аталмыш сырқаттан толық айығуға мүмкіндік беріп отыр. Осы бағытта ем жүргізетін қаламыздағы Атлант сау омыртқа орталығы науқастарды аталмыш дерттен ота жасамай-ақ емдеудің тәсілін тапты. Атлант клиникасында алдымен мойын омыртқасын түзету, яғни оны қалыпқа келтіру әдісі қолданылады. Олар біреге емес, хирургиялық тәсілмен емделеді. Бел ортадан ақауы бар науқастар аталмыш медициналық орталыққа келіп, емдом ала алады. Мамандар 2,5 жылдан бері 2000-ға жуық адам қабылдағандарын айтады.
Функционалды диагностика арқылы біз мойын омыртқасында кінәрат бар екенін анықтай аламыз. Мойын омыртқасы кішкентай, бірақ ол үлкен маңызға ие. Егер бастың бұрылуы дұрыс болмаса, онда ол бүкіл омыртқаны қозғалсын қиындатады. Сарапшылар мұндай ауруларға бірден бір себеп спорттық жарақаттар екенін айтады. Медициналық орталықта емдеу шаралары Швейцарияның аппаратымен жүзеге асады. Бұл Қазақстан бойынша жалғыз құрылғы. Айта кету керек, емделушілердің сауықтыру тәртібі үш кезеңге бөлінеді. Емдеудің толық курсы шамамен 6 ай. Тәжірибе көрсеткенде Атлант қалпына келтіру бағдарламасынан кейін ауырсыну азайып, толық жоғалады. В Казахстан мы к вам приезжаем из Санкт-Петербурга ежемесячно. Қазақстанға, яғни сіздің елдеріңізге ай сайын Санкт-Петербургтен келіп жұмыс істейміз. Егер біз осы саладағы мамандар саны туралы айтар болсақ, бізде көп емес. Тек Ресейден 6 адамбыз. Қазақстанда мамандар жетіспейді. Мәрзия Әбілғазина клиниканың емдеушілерінің бірі. Ұзақ уақыт бойы оның құлағындағы шу мен жоғары қан қысымының әсерінен ұйқы безі бұзылған. Мәрзия Әбілғазина ауруына шағымданып, дәрігерлерге бірнеше рет өтініш білдірген. Науқас Атлант клиникасында қабылдаған үш емнен кейін өзін әлдеқайда жақсы сезіне бастағанын айтады. Екі құлағым шыңылдап, кейде отырып қалам. Соны қойған нәрселерімді ұмытып қала бердім. Содан келіп мен осы жерден дәрігерлеріне жолығып, бәрі мені жақсы қарсы алды, бәрі мен келіп аппарат алдым. Содан кейін бір айдан кейін тағы келдім. Уже екінші айдан бастап давлением кішкене нормализовать етті. 140-та 90 болды. Одан кейін жаңағы құлағымның шумы кетті. Анам жаңағы бірінші аппараттың кейіннің өзінде кішкене памятім жақсы болып, ұмытпайтын болдым. Қабылдауды Санкт-Петербургтен келген жоғары білікті мамандар жүргізуде. Медициналық мекеме Ербаев көшесіндегі номер 58-ші үйде орналасқан. Атлант орталығына Ресейден келген дәрігердің қабылдауы алдын ала жазылу арқылы жүзеге асады. Қаламызда емдеу шаралары 10 қарашадан бері көрсетіліп жатыр. Клиниканың көмегіне жүгін емдеушілер экранда көрсетілген 36-50-00 номеріне хабарласа алады. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы бас жаттықтырушымен келісім шартын тоқтатты. Аталмыш қызметті атқарған Александр Соколовтың келісімімен оның бұл саладан кететін клубтың баспасөз қызметі мәлімдеді. Александр Соколов команданы бірнеше маусым дайындады. Жоғарғы хоккей лигасының 22 матчынан кейін бұл команда жерлестеріміз турнирлік кестеде 7-ші орынға табан тіреп 39 ұпай жинаған. Самаралық хоккей командасынан шыққан Александр Соколов 1980 жылдары Қазанның Урицк спорт клубында ойнаған. Ойыншы мансабын аяқтаған соң бапкерлік жолды таңдады. 2009 жылы Харбиндегі универсиадада Ресейдің құрама командасы осы Соколовтың жаттықтыруымен алтын медальді жеңіп алған болатын. Сарапшылар бапкердің өз қызметін жүйелі түрде атқарғанын айтады. Бапкердің ойыншылары ширақ қимылдайтын, әрі айдында көбіне шабуылда болатын. Оған қоса заманауи әдістерді тиімді қолдана білетін. Клубтың бас бапкермен орта жолда келісім шартын тоқтатуға ешқандай негіз жоқ. Енді қарағандылық хоккейшілерді Дмитрий Крамаренко дайындайды. Жаңа бапкер бұған дейінде Сарыарқа клубының ойыншыларын жаттықтырған. Ардақтағай аптабасы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.